армысыздар достар, бүгін сіздерге кішігірім бір эфир жасауды жөн көрдім. Бұл эфирдегі негізгі мақсатым, алдымызда келе жатқан 6 айлық жобамыз бар, жоспарымыз бар. Назым ханым екеміздің мектеп жасындағы балаларды Америка Құрама Штаттарына грантқа оқуға түсіру. Тек қана Америка емес, басқа да елдерге, басқа да топ университеттерге оқуға түсіруменен айналысатын бір жоба жасап жатқанын айтамыз. Осы жобаның турасында әңгіме қозғағым келеді. Бұл жоба туралы қысқаша түсіндіре өтейін. Мұндағы негізгі мақсат мектеп жасындағы балаларға дұрыс бағыт-бағдар беру. Бұлардың энергиясын дұрыс жаққа бағыттау арқылы арманын, мақсатын дұрыс қойып, өзінің діттеген мақсатына жақсы университеттеріне оқып, жақсы мамандықты таңдап, ертеңгі келешегіне бүгін дұрыс адым жасауларына себепші болу. Осындай бір мақсатта бұл идея құрылды. Енді техникалық тұрғыда қалай дамитындығы бойынша қысқаша түсіндіре кетейін. 6 айдың ішінде біз бұл балалардың деңгейін алғашқыда жоғарылатамыз. Яғни ағылшын тілінен еркін сөйлей алатын, еркін ойлана алатын деңгейге келтіреміз алғашқыда. Екінші этапта балаларды IELTS емтиханына дайындаймыз. Бұл тыңдалым жүйесі дамыған, сөйлеу қабілеті дамыған балалар IELTS-қа тереңдетіп дайындала бастайды. IELTS-қа дайындық барысында бұларға халықаралық мына ОБТ-ның ағылшын американдық нұсқасы дейік, яғни кішкене басқаша әрине формат, бірақ түсінікті болсын деген мәселеде айтып отырмын. SAT деген емтихан бар, сол емтиханға дайындық жүргізетін боламыз. Бұндағы мақсат шетелдің университеттеріне ертең құжат тапсыратын кезде әр оқушының қолында халықаралық стандарттағы құжаттардың барлығының дайын болуын қамтамасыз ету. Көп университеттердің негізгі қоятын талаптары бұл халықаралық ағылшын тілі тесті, бұл IELTS тестінің нәтижесі. Бакалавр болатын болса 6.5-7-нің арасы, 6 мен 7-нің арасы болады кейбір университеттерге. SAT емтиханының нәтижесін талап етеді. Бұл оқушылардан эссе талап етеді, яғни сапалы дәрежеде неге өзінің сапалы кандидат екендігін дәлелдейтін эссенің жазылуын талап етеді. А бұл эссені жазатын бізде үлкен команда бар. SAT-ге, IELTS-қа дайындайтын үлкен команда бар. Американың топ университеттерін бітірген жігіттер мен қыздар біздің дайын командамыз ретінде күтіп отыр бізді. Төртінші біздің жасайтын нәрсеміз бұл рекомендациялық хат. Яғни баланың 11-ші сынып бітіріп жатқан уақытында 11-ші сыныпқа дейінгі жасаған сапалы әрекеттерін көрсететін нақты бір қағаз, сол қағазды дәлелдейтін қағаздың артындағы сапалы бір адамдардың тұруын қамтамасыз етеміз. Бұл жерде қарапайым хат емес, бұл бала мектепте күшті оқыған, бұны өзің университетімізге алыңыз, бұл жақсы кандидат дей салатын қағаз емес, бұл сапалы түрде жазылған мықты мамандардың рекомендациясы. Ертең университет ол адамдарға хабарласатын болса, шынтуайтында бұл бала осындай, мысалы, делік жаздық лагерге қатысты, Гарвардтың лагеріне, немесе Назарбаев университетінің лагеріне, осы бала STEM бағдарламасы бойынша осындай-осындай жұмыстар жасады. Бұл жасау барысында баланың мынандай-мынандай қабілеттері байқалды. Біз осы қабілеттеріне орай баланың келешекте мынандай-мынандай жұмыстар жасай алатындығына ешқандай күмәніміз жоқ деп көрсететін деген сияқты мысал ретінде. Осындай хаттардың жазылуын қамтамасыз етеміз. Балаға жол көрсетеміз, яғни уақытын сапалы қолданып, ертең университеттен жақсы нәтиже ала алатын деңгейге келтіріп береміз. Біздің 6 айлық жобамыздың негізгі идеясы мынада достар. Неге біз 9-шы сыныпты алып жатырмыз, неге 10-шы сыныпты, неге 11-ді емес деген сұрақ болатын болса, көп шетелдің университеттерінің, бұның ішінде Еуропада, бұл Австралияда, бұл Америкада, бұл Африкадағы университет болсын, бұлардың барлығының университет түлектеріне немесе университетке тапсырушыларға қоятын негізгі талабы бұл халықаралық ағылшын тестінің нәтижесі. Бұл IELTS тесті немесе қазіргі біздің ОБТ-ның американдық нұсқасы дейік, дәлме-дәл келмесе де, SAT емтиханы бар, Scholastic Aptitude Testing деген тест бұл. Сол тесттің нәтижелері маңызды. Осы тесттің нәтижелері жақсы болатын болса, бұл арқылы не тексеріледі? Адамның ағылшынша ойлау қабілеті бар ма? Математикалық ойлау қабілеті бар ма? Логикасы жеткілікті ма? Деген сияқты нәрселер қарастырылады. Соған орай, адамдар мысалы жақсы нәтиже көрсететін болса осы тесттерден университеттер қабылдай береді. Бұл жерде сіз инженерге тапсырасыз ба, бұл экономикаға тапсырасыз ба, мұғалімдікке тапсырасыз ба, айырмашылық жоқ. Шетелдің университеттерінің негізгі талабы сіздің ағылшынша ойлай алуыңыз. Қалған нәрсенің барлығын өзіміз үйретіп аламыз дейді. Неге 9-шы сынып дейтін болсаңыздар, 9-шы сыныптың балалары 11-ші сыныпқа келген кезде бірақ тапсырады университетке. Біз енді 6 айдың ішінде, 6 ай дегеніміз бұл мамыр айындағы мектеп уақытысының бітетін уақытысы. Осы уақытқа дейін баланың деңгейін көтереміз ағылшын тілінен. Ең алғашқыда ағылшын тілі деңгейімен жұмыс жасалынады. Одан кейін бұлардың TOEFL және IELTS тесттеріне екеуінің біреуінің
арасынан таңдаймыз. Көбінесе IELTS-қа көп көңіл бөлінеді, себебі IELTS тесті көбірек мемлекеттерде қабылданады. Сол тестке дайындығын жасаймыз және SAT емтиханына дайындығын жасаймыз. Осы 6 ай уақыт аралығында біз оқушының шетелдік университетке тапсыруы үшін керекті эссесін жазып береміз. Сол жазуына көмектесеміз яғни. Одан рекомендациялық хаттарын алуына, қандай да бір мысалы баланың болады, 9-шы сынып кезінде көп нәрсені ойланбауы мүмкін. Шетелдік университетіне тапсыратын кезде негізгі талаптардың біреуі баланың көшбасшылық қабілетінің болуы бойында. Ондай жағдай болмайтын болса, баланы сол көшбасшылық қабілетке итермелейміз. Иә, мотивациялық жұмыстар жасалынады, психологиялық жұмыстар жасалынады. Бала өзінің шынымен де сондай бір кандидат ретінде лайық екендігін, мықты университетте грантта оқуға болатындығына сенетіндей деңгейге келтіреміз баланы. Бұл маңызды. Және сол деңгейге келу үшін бала әрине ол саналы түрде өзгереді. Саналы түрде белгілі бір нәрселерді экстра жасай бастайды мысалы. Егер де мектебінде немесе оқып жатқан оқу орындарында қатты белсенді болмаса, сол белсенділігін арттырады деген сияқты. Бұл нәрсені келешекке бір инвестиция ретінде жасатуды біз үйретеміз балаға. Ол өз кезегімен жасалына береді. Бала 9-шы сыныптың ішінде оқып жүріп, емтихандарға дайындалып жүріп, бұл бала келешекте қай университетте, қай мамандықта, қай мемлекетте оқитындығын біліп жүретін деңгейге келтіреміз. Және бұл бала 6 айдың соңында белгілі бір нәтиже қолында болып, міне мен оқуға мына жаққа тапсырам, былай-былай істеймін дейтін мәселесі болатын болса, бұл кісі 11-ші класқа келген кезде жылдың басында, әсіресе мынау американдық университеттер гранттарды беру, басқа-басқа жұмыстың бәрін жылдың басында жасайды. Бұл қазан, қараша айларында қабылдайды. Мысалы, дәл қазір венгриялық гранттар таратылу басталды, мысалы, соған құжат қабылдау басталды, күні осы бүгін дүйсенбі, бүгін басталды да. Осыған мысалы құжаттар тапсыратын кезде бала уже дайын тұрады. 11-ші класқа келген кезде ойлаңыз, 9-шы сыныпта ол бітіріп қойған да мәселенің барлығын. 10-шы, 11-ші сыныпта ол уже дайын шетелдік университетіне тапсырушы кандидат ретінде қолында бүкіл нәрсесімен былайша айтқанда сақадай сай тұрады. Сондай деңгейге біз баланы келтіріп беруді мақсат тұтып отырмыз, Алла қаласа. Тура солай 10-шы сыныптың балалары. Делік біз 6 айдың ішінде IELTS-тан белгілі бір нәтижеге жете алмадық. Болады ғой, бала енді емтихан барысында қысылып қалуы мүмкін, емтихан барысында төмен алып қалды дейді нәтижесінде. Сосын ары қарай не істейді? Мына жерін кесіп тастаңыз. Қашып кетті да, тоқтай ма десем. 10-шы сыныптың баласы IELTS-тан төмен алып қалды. Яғни 9-шы сыныптың баласы төмен алып қалды. Бұл бір біз үшін проблема емес, себебі IELTS-ты қайта-қайта тапсыра беруге болады. Ол бір тапсырып бітіп қалатын емтихан емес. Яғни бұл бала 10-шы сыныпта, мысалы, жылдың аяғында, 6 айдың соңында алған нәтижесіне көңілі толмайтын болса, мысалы, делік, минимум балл ол жақта 6.5 алу керек. Бірақ 6.5 балл алдың ба, көп университеттер сіз ол IELTS тапсырғанда 4 бөлімнен тұратын емтихан тапсырасыз. Reading, listening, writing, speaking. Бұлардың әрқайсысына минимум 6 балл болу керек деп талап етеді. Сіздің жалпы балыңыз 6.5 болуы мүмкін, бірақ кейбір бөлімнен, мысалы, readingтан делік, сіз 5.5 алып қалдыңыз. Ертең университетке тапсыратын кезде бұл кедергі болады. Сол үшін 6.5 алып тұрса да, қайтадан тапсыру керек кездері болуы мүмкін. Бұған баланың толық уақытысы бар. Бұда паника болмайды да. Яғни readingтан 5.5 алып қалды, тағы да 1 ай қосымша дайындалады, жұмыс істейді, еңбектенеді. Біз әрине жол көрсетеміз ол кезде. Қайтадан тапсырады. Яғни бұда бір асығыстық, бір проблема мәселесі болмайды. 9-шы сынып болса ол тіптен ыңғайлы, себебі алдында 1.5 жыл уақыты бар да бұл балалардың. Сол үшін де біз 9-шы сынып, 10-шы сыныптың балаларын ғана алып жатырмыз. Ал 11-шы сынып оқитын балалар әрине бұлар үлгере алмайды, себебі IELTS-қа әлі дайындалмаған, мүлдем ағылшын тілі жоқ деңгейдегі балалар болатын болса, бұлар әрине университеттерге тапсыратын мүмкіндіктерін жіберіп алды деген сөз. Әрине бұл шанс жоқ, бітті деген нәрсе емес, шындап кішкене дайындалып, IELTS болмаса да Duolingo тапсырып, ақылы оқуларға, арзанырақ оқуларға түсіп алып, ары қарай жақсы білім көрсетіп, мысалы, грантқа өтіп кету мүмкіндіктерін қолдана алады, бірақ ол ұзақ мерзімді процесс. Сол үшін де біз 11-лер емес, тек қана 9 бен 10-дармен әзірге жұмыс жасаймыз деп жатырмыз. Бірақ көп ата-аналардан бізге сұраныс келіп жатыр. Неге 11-ші сыныптарды алмайсыздар? Алыңыздаршы, өтініш, біздің балаларға көмектесіңіздерші. Біз бүгін ғана Назым ханым екеуміз ақылдастық.
11-ші сыныптарға да бір жоба жасасақ деп жатырмыз. Енді бұл нәсіп болып жатса, алдағы болашақта сіздерге ақпарат ретінде беріледі деп үміттенеміз. Ол көп ұзамайды деп ойлаймыз, өйткені жобаның қаңқасын сызып, шамалап не үйретеміз, сол нәрселердің барлығын жасап үлгерген сияқтымыз бүгін. Әлі де жұмыс жасап тереңірек бітіргеннен кейін сіздерге піскен ақпаратты толық айтатын боламыз. Бұны көріп жатсаңыздар, эфирде 11-ші сынып оқитын ата-аналардың құлағына алтын сырға дейік, назарына дейік, осындай болсын. Жалпы алғанда осы, яғни 9-шы сынып, 10-шы сыныптың балалары жарты жылдың ішінде шын мәнінде дайындалып, мотивациясы өсіп, еңбектеніп, я білім алу, спортпен шұғылдану, я өмірін өзгертуге талпыну болады ғой, рухани тұрғыдан өздерін-өздері дамытатын деңгейге келтіру біздің негізгі мақсатымыз. Бұл жерде тек қана кел саған ағылшын үйрете саламыз, басқа-басқа деген нәрсемен шектелмейміз. Бұны ескергендеріңіз жөн деп ойлаймыз. Одан кейін эссе мәселесі бар. Бұл шетелдің университеттеріне сіздің мысалы дайын IELTS-пен келдіңіз, SAT-мен келдіңіз, күшті мектептегі бағаларыңызбен келдіңіз. Бірақ сіздің не үшін нақты кандидат екендігіңізді дәлелдейтін эссеңіз дұрыс жазылмаған болса, барлығы зая кетеді. Бұл бізге керек емес. Сол үшін сіздерге сапалы түрде эссе жазу үшін біздің командамыздағы мықты-мықты топ университетті бітірген жігіттер әр баламен жеке-жеке айналысатын болады. Олардың эсселерін жазады. Әрине, біз қадағалаймыз, көреміз басқа-басқа, бірақ эсселерін жазып, оларға көмектесіп, қосымша бір ақпарат мәселесі болатын болса, оны да шешіп беріп деген сияқты толыққанды балаға бір көмек көрсетілетін болады. Ұл болсын, қыз болсын, айырмашылығы жоқ. Эссе мәселесі шешілгеннен кейін балаға рекомендациялық хат. Бұл рекомендациялық хат мынандай болмау керек та. Мысалы, дейік, мектеп директоры келеді та, давай мен жазып берейін, сен мәтінді алып кел. Қарапайым уақыттарда қалай солай жүреді ғой, мәтінді алып кел, біз қол қойып салам, печать басып жібере салам. Мәтіннің ішінде жазылып тұрады, бұл бала негізі мектепте активист болған еді, жақсы болған еді, сол үшін бұл бала жақсы кандидат деп ойлаңыздар, қабылдаңыздар университетке деп жасай салу ол жарамайды. Ондай болмайды. Рекомендациялық хат дегеннің оның өзінің бір жүйесі бар, оның бір құрылымы бар. Олардың барлығын дұрыс ескерген жағдайда және сол рекомендациялық хатты беруші адамның кім екендігін нақтылап көрсетіп, және ол адамның артында белгілі бір жетістіктері бар болып, ол университет үшін рекомендация беріп жатқан адамның маңыздылығы жоғары екендігін біз түсінетін болсақ, онда балаларға бұл алдын ала ескеру керек дүниелері болады да, сол рекомендация беруші адамды да дұрыс таңдауға көмектесеміз сайып келген кезде. Осындай бір мәселелер бар, жұмыстар бар. Осы жұмыстардың бәрін толыққанды атқаратын болсақ, Алла қаласа, алғашқы түлектеріміз осы алдымыздағы келешекте мықты-мықты университеттердің табалдырығын аттап өтетін мықты балалар болады деген сеніміміз бар. Егер де мынау карантин мәселесі шешіліп, барлығы ыңғайлы болатын болса, сол балалардың арасынан қалаймын дейтін жігіттер, қыздар болатын болса, біз оларды Америкаға апарсақ деген ойымыз бар, мақсатымыз бар. Өйткені американдық университеттерді көру керек бұл балалар. Мен жылдың басында мектеп оқушыларын алып бардым, университеттерді көрсеттім шетелдің, әсіресе сол американдық топ университеттерін бәрін аралатып, лабораторияларын көрсетіп, бұлардың ішкі дүниесі қандай, кампустың өмірі қандай, библиотекалар, кітапханалары қандай, мұғалімдері қандай, лекциялар өтетін бөлмелері қандай, үй жұмыстарын қай жақта жасайды, жалпы жүйесі қалай жұмыс істейді, асханасы қалай, жатақханасы қалай, барлығын біз көрсеттік балаларға. Бұл сайып келген кезде, былайша айтқанда, бұны телевизордан көре салатын, компьютер, YouTube-тан көре салатын ондай бір дүниелер емес та, ұстап көрсету керек балаға. Көз алдында шынымен бір арман пайда болу керек, шынымен бір қалау пайда болу керек, армандау керек. Бір кезеңдері менің ата-анамның 2009 жылы мен болашақпенен түсерінің алдында армандайтынмын. Ойлаңызшы, 2005 жылы мен қазақ түрікке түстім. Бірінші күннен бастап шетелдің университетінде оқығым келеді деп арман қойдым, мақсат қойдым алдымыш. Солай еңбектеніп жүрген уақытымда біздің кітапханада, осы жерде эфир тыңдап отқан Сәуле апай болатын болса, Сәуле апайымыз бізге журналдар беретін, оқыңдар міне балалар мынау деп. Сол журналдардың ішінен есімде Колумбия университеті бар Нью-Йорк қаласында. Сол университеттің кампусының суретін қойып қойыпты да, жаңа жап жасыл үлкен алқап, сол жерде рюкзак таққан балалардың, жаңа студенттердің кетіп бара жатқан бір суреттерін көрдім. Сосын бір статьялардың ішінен болашақтың түлектерінің берген бір интервьюларын көрдім, мысалы Еуропада оқитын, әлі есімде де түрлері. Сондай бір жарқын жүзді, білімді, көздері ашық балалар болып көрінді. Мен сол кезде өзіме мақсат қойдым. Жасым 18-19-дағы баламын, 17-дегі баламын да сол кезеңдерде.
айттым да, мен де осы жерде оқығым келеді, мен де осындай төңіректе болғым келеді, мен де осыны армандағым келеді. Ойлаңызшы, сол журналдан көрген сурет, міне осыдан 15 жыл уақыт өтті ма, әлі менің көз алдымда бар. Қалай болды ол процесс, әлі білемін. И мен сол арманмен өмір сүрдім. Сіздің балаңыз да ол нәрсені көру керек, сіздің балаңыз да көз алдында болады ғой, бір елестете алу керек ол нәрсені. Соған орай армандап, еңбектеніп жұмыс істейтін болса, көз алдында баратын нүктесі, соңғы аялдамасы қай жақ екендігін білетін болса, оқу мәселесі бойынша аялдама деп отырым, білетін болса, онда ол баланы ештеңе тоқтата алмайды. Бұлардың жастары 14, 15, 16 жастағы жас бойында энергияның, күштің, қуаттың таситын уақытысы, сол уақытты дұрыс бағытқа біз беретін көшбасшы ағалары, әпкелері болып алдында тұрып, соларды дұрыс бағыттайтын болсақ, Алла қаласа осы балалар ертең біздің еліміздің келешегі, еліміздің беткеұстар азаматтары болады деп біз сенеміз. Алғашқы ода 10 балалы алайық, 20 бала алып дайындайық, одан кейін ыңғайына келтіріп, енді болады бұл іс болғаннан кейін, жаңа баставатқан бастама болғаннан кейін, азды көпті кемшілігі болуы мүмкін, олардың барлығын реттеп бітіретін болсақ, Алла қаласа бұл нәтиже одан сайын артады деп ойлаймын. Бұл нәтиже 10 бала, 20 баламен шектеледі деп ойламаймын. Бұл 100 бала, бәлкім біз 1000 баланы жібереміз шетелге. Бірақ бұндағы мақсат баланың сана сезімін, еліне деген сүйіспеншілігін арттыра отырып, шетелдегі білімін дұрыс алып келіп, Қазақстанға ертең келген кезде қандай маман болатындығына біз жол көрсетіп берсек деген ойды негізгі мақсат етіп тұтып жатырмыз. Құдай қаласа, тілеген тілегіміз орындалады деген ниеттеміз, арманымыз орындалады деген ниеттеміз. Айтады ғой, Алла Тағала болмайтын нәрсені армандатпайды деп. Біздің арманымызда ол нәрсе болды ма, көз алдымызға келді ма, бір пікір ретінде қалыптасты ма, осы нәрсенің Алла қаласа нәтижесі болатындығына мен кәміл сенем. Сіз сенесіз ба деген сұрақ қойғым келеді. Сіз сенесіз ба балаңыздың ертең оқи алатындығына? Сіз сенесіз ба ертең өзіңіздің бәлкім сол жақта оқып жүретініңізге? Қазір біз мектеп жасындағы балалармен бастаймыз. Бәлкім уақыт өте келе жасы үлкен, мысалы 11-ші сыныптың балаларымен бастаймыз. Бәлкім одан кейін магистратураға түсірумен айналысамыз. Бұл бір Алланың қолындағы мәселе. Қазір біз осы бісміләміз мектеп жасындағы балалардың санасын өзгерту арқылы келешекке бағыт-бағдарын дұрыстап беру болып жатыр. Осы ісімізді аман-есен бастайық. Жақсы тілектеріңізді, дұғаларыңызды, жақсы ойларыңызды, пікірлеріңізді білдіріп бізге жаза отырыңыздар. Жақсы сөз жарым ырыс, бір-бірімізге тілектес болайық, бір-бірімізді құрметтейік, бір-бірімізге жақсылыққа шақыруменен өмір сүретін болсақ, Алла қаласа, ертең жастық шағым қалай өтті деп артқа қараған кезде бір болады, көңіл күйін жоғары бір дәрежеде еске алатындай дәрежеде боламыз деген ниеттеміз. Сіздерге де осы жұмысқа ат салысуға кеңес беремін. Көмектесіңіздер, жәрдемші болыңыздар, ой пікірлеріңіз болып жатса, бөліссеңіздер, біз дән риза боламыз. Күндеріңіз сәтті өтсін достар, аман болыңыздар. Назарларыңызға рахмет, менің қысқа болмаса да, ұзақ болса да ойымды бір тыңдап, уақыт бөлгендеріңізге сау, сәлеметті болыңыздар. Жақсылықта жолығайық. Just a young gun with the quick fuse. I was uptight, wanna let loose. I was dreaming of bigger things and